Мәскеуде Қазақстан мен Ресей жазушылары бас қосты. Шараның өткізілуіне мұрындық болған Ресейдегі Қазақстанның елшісі Марат Тәжин бұл кездесудің екі ел арасындағы шығармашылық байланыстарға жаңа леп беретінін атап өтті. Ресейдің және еліміздің қаламгерлері осылай бірге 90 жылдары бас қосқан екен. Ширек ғасыр уақыт өткеннен кейін игі шара биыл қайта жанданды. Әдеби газеттің бастамасымен Қазақстанның Ресейдегі елшілігінің қолдауымен өткізілген шараға Олжас Сүлейменов, Нұрлан Оразалин, Лев Анинский, Николай Анастасьев сынды екі елдің белгілі жазушылары қатысты. Бұл бас қосу, пікірлесудің әрқашан өзінің үлкен пайдасы болады. Рухани кеңістіктегі сол тұтастану, рухани кеңістіктегі жағы өзіне ықпалдасу түрде даму байланысқа шығу, менің ойымша бұл қазір кезгіген елдің оқырманына да, кезгіген елдің саясаткеріне де жалпы адам баласына да қажет нәрсе. Қазақстанның және Ресейдің жазушылары бұған дейін де кездесті әрине, бірақ дәл осылай бірге жиналып, ортақ мәселелерді талқылап, шешімін қажет ететін түйіндерді тарқатпағанына көп болды дейді олар. Кезінде әртүрлі баспалардан, газет журналдар арқылы халықты тәрбиелеп, еңбекке баулып отанын сүюге шақырған зиялы қауымның бастамалары жаңа технологиялар уақытында еленбей қалған. Бүгінгі біздің кездесуіміз, меніңше, жалпы біздің әдебиетімізге де, елімізге де, еліміздің бір-біріне деген ықыласына да үлкен септігін тигізеді. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін екі елдің жазушыларын әдейі жинадық деді кездесуді ашқан Қазақстанның Ресейдегі төтенші және өкілетті елшісі Марат Тәжин. Соңғы 20 жыл ішіндегі әлемдегі геосаяси және технологиялық өзгерістер қоғамға және зиялы қауымға әсерін тигізбей қоймайды. Оқырмандардың талабы және ақпараттық кеңістік өзгерді. Сондықтан көркем әдебиетіміздің маңыздылығын арттырып, оны заманға сай дамыту үшін екі елдің жазушылары арасындағы қарым-қатынасты нығайту қажет. Шығармаларды аудару, оқырмандарды қызықтыратын тақырыптарды іздеу секілді көркем әдебиеттегі қордаланып қалған мәселе көп. Соны бірлесіп шешуіміз қажет деді бас қосқан қаламгерлер. Әдеби интеграция деген болу керек. Әсіресе қазіргі заманда интеграциясыз болмайды. Орыс жазушыларын шақырып, қазақ жазушыларын орысша аудару, шетелге аудару, басқа тілдерге мәселесін осын көтерсек. Начинать надо с восстановления. Бұрынғы аударма жүйесін қайта жандандыруымыз керек. Осы мәселеге ерекше көңіл бөлуіміз қажет. Екі елдің мәдени қайраткерлері екі күн бойы Еуразиялық кеңістіктегі жаңа көркем әдеби байланыстарды орнату үшін шығармашылық қарым-қатынастарды нығайту жолдарын талқылап, өзара тәжірибе алмасатын болады. Руслан Оспан, Тимур Алтынбаев, Мәскеу.